Семей қаласы мемлекеттік медицина университетінің қазақ және латын тілдері кафедрасы меңгерушісі, педагогика ғылымдарының кандидаты Жарықбаева Мейрамгүл Досанқызы 2002 жылы оқыту және тәрбиелеу теориясы мен әдістері мамандығы бойынша кандидаттық диссертация қорғады. Жоғарғы білім беру жүйесінде 24 жыл көлемінде еңбек етіп келеді. Жарықбаева Мейрамгүл Досанқызы жоғары мектеп педагогы ретінде маманданудың барлық сатысынан өткен. 2004-2007 жылдар аралығында Семей мемлекеттік педагогикалық институты мемлекеттік тіл және шет тілдері кафедрасының меңгерушісі қызметін атқарды. 2008 жылдан Семей мемлекеттік медицина университетінің қазақ және латын тілдері кафедрасының меңгерушісі қызметінде. Ғылыми бағыттарының аясы, қазақ тілін оқытудың өзекті мәселелері, қалалық, облыстық, мектеп, жоғарғы оқу орындарында олимпиада мен мүшайраларда алқа мүшесі, мектеп мұғалімдерінің ғылыми жетекшісі және аттестациялау алқасының төрайымы, студенттердің ғылыми жетекшісі, жоғарғы оқу орындарында дипломдық жұмыстардың пікіршісі, магистр диссертацияларының оппоненті, 60-тан аса халықаралық, республикалық, облыстық, қалалық ғылыми практикалық конференция мақалалары, бағдарлама, жоба, монография, оқу-әдістемелік құралдар авторы. Біліктілікті көтеру бағытында көптеген атты сертификаттарының иегері, денсаулығын сақтау ісіне қосқан жеке үлесі үшін көптеген марапаттарға ие. Бірнеше рет білім және ғылым министрлігінің ұйғаруымен ұлттық бірыңғай тестілеудің министрлік өкілеті болды. Ғылыми педагогикалық қызметінде өзін білікті маман, пәнін терең білетін ғалым және зор жауапкершілікті құзырлы адам ретінде көрсетуде.